Hazırkı vaqtta oblıs köleminde jol kuruluş jumıstarı boyunca 75 joba jüzege asuda. Onun 6-ı oblıstık jolaushlar kölügü jäne avtomobildir joldarı baskarmasına tiesili jumıstar. Bugün de merdigerler jol saluda josparlı negizde talapka say orındauda deydi baskarma mamandarı. Degenmen kuruluşka jawapty kompaniya meseleni köterip otırgan tüytkülü mesele bar. Облыстық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасы басшысының міндетін атқарушы Нұрбек Тұраровтың айтуынша, бұл уақытта облыс көлемінде қолға алынған жобалардың 45-і толығымен аяқталған. Бұл негізінен елді мекендердегі жол торабын құрайтын көшелердегі жұмыстар. Ал қалған жобалар кестеге сай орындалуда, қаражат тапшылығы жоқ. Тек мердігерлерді тығырыққа тіреп, қиындық тудырған мәселе битум бағасының шарықтап кеткенінде болып тұр. Мердігер компаниялардың көтеріп отырған мәселесі сол битум өткен айдағы битум тапшылығы қазіргі уақытта Павлодар нефтехимиялық зауыты жұмысын бастады. Бірақ енді сметадағы қойылған бағамен шын мәнінде қазіргі сатып алып жатқан бағасының ара қашықтығы. Мысалы, мәселен, сметада 110-нан 170 мыңға қойылса битумның тонны, бір тоннасының құны. Қазір уақытта мердігер компаниялары мына нысанға келген кезде 215 мың теңгеге шығып тұр тоннасы, бір тоннасы. Енді мәселе сол бағада болып тұр. Басқарма басшысының мәлімдеуінше, негізінде битумға қатысты проблема жыл сайын республика көлемінде көтеріледі. Сондықтан осындай күн тәртібіндегі түйткілді мәселенің қалай шешілетіні алдағы уақыттың еншісінде. Сондай-ақ бүгінде жол құрылысы саласында кәсіби мамандар тапшылығынан туындап жатқан келеңсіздіктер көп дейді өңірдегі жолдардың сапасын тексеруге жауапты құзырлы мекеме басшысы Ержан Аязбаев. Дорожной сфере не хватает. Жол құрылыс саласында мамандар тапшы. Мәселен, кейбір аудандарда тұрғын үй шаруашылығында істейтін қызметкерлер мүлдем жоқ. Жол құрылыс саласында жұмыс істеп жүргендердің арасында жобалық сметалық құжаттарды әзірлей алмай, нысан басында тиісті тексеру жұмыстарын жүргізе алмайтындар барын көріп те жүрміз. Біз арқылы облыс бойынша ведомстволық сараптама жұмыстары өтетіндіктен жұмыс барысында жіберілген өрескел қателіктерді көп кездестіреміз. Дегенмен бұл мамандық бойынша кәсіби білім болмаса да, осы салада жылдар бойы жинақталған мол тәжірибесі бар мамандар да жетерлік. Бірақ олар саусақпен санарлық. Жөндеу мен құрылыс жұмыстары негізінен маусымдық әрі ауыр болғандықтан, мұндай салада еңбектенемін дейтіндер аз, құлшыныс төмен. Десе де болашақта сапалы жолдар салумен айналысатын, кәсіби мамандар даярлайтын оқу орындарына жастарды тарту жұмыстары үздіксіз жүргізілуде. Арай Нығметоллақызы, Евгений Шетников, Алтай ақпарат.